Рамазанның соңғы 10 күнін қалай өткіземіз? Баршаларыңызға ассалаумалейкум. Бірақ мына сұраққа жауап бергім келеді. Осы айда біреумен төбелессем, біреуді ұрсам, оразам бұзыла ма дейсіздер да? Ол кезде ораза бұзылмайды, бірақ сауабы кемейді. Неге? Бұл қасиетті ай. Қасиетті ай болғандықтан жасалатын жақсылықтар да еселеніп жазылады, жасалған жамандықтар да еселеніп жазылады. Соны ұмытпайық. Бұл айда жақсылықты көбейтіп, жамандықты азайтып, жоқ қылып жіберетін айлардың бірі. Енді осы тақырыпқа келетін болсақ, Рамазанның соңғы 10 күнін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қалай өткізген? Бірінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл айда Құранды өте көп оқыған, ал соңғы 10 күнінде осы Құранды толығымен оқып шыққан болатын. Сондықтан да бізге бірінші жасалатын амал Құран оқу. Құранды мен қандай кітаппен оқимын, сіздерге көрсетейін. Менің Құран кітабым осындай розы түсте, іші арабша, түрік баспасымен жазылған, өте ыңғайлы, осындай чехолмен бірге. Сіздер де өздеріңіз Құран оқи алатын болсаңыздар, арабшасын оқыңыздар. Ал арабша білмейін, үйренгім келеді десеңіздер, менің осы каналымда плейлистте Құран оқып үйренейік деген 29 сабақтан тұратын сабақтар бар. Соларды көріп, иншалла үйреніп алсаңыздар болады. Білмегендеріңізді комментарийге жазыңыздар, мен бірден жауап беретін боламын. Келесі, егер арабша әзірге оқи алмаймын, сонда Құран оқымауым керек пе дейді. Жоқ, ондай емес. Құранның транскрипциясын оқыңыздар, қазақша аудармасын оқыңыздар, немесе орысша түсінсеңіздер, орысша аудармасын оқыңыздар. Өйткені Құранды оқу арқылы, оған ой тию арқылы, орысша айтқанда размышлять дейді ғой, солай ету арқылы сауаптарға мол кенелуге болады. Және де оған амал етсеңіздер, оның сауабын мен айтып жеткізе алмаймын. Сондықтан да Құран оқимыз, түсінікті ғой, арабша оқимыз, транскрипциясын оқимыз, және де қазақша мағынасын оқимыз. Осы үшеуінің біреуін орындаңыздар. Үшеуін бірге орындасаңыздар да болады. Енді күндізін Құран оқимыз, түнін қалай өткіземіз? Бұл айда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте жомарт болған, яғни көп садақа берген. Ауыз ашқаннан кейін немесе ауыз ашарға дейін де жасаңыздар болады. Садақа беріңіздер, күнде 100 теңгеден беріңіздер. Каспи KZ приложениесі арқылы, немесе өздеріңіз жолда садақа беретін адамдар көрсеңіздер, соларға берсеңіздер болады. Ең азы 100 теңгеден басаңыздар, шамаңыз жеткенше, немесе 50 теңгеден берсеңіздер де болады. Ал садақаға тиын болмаса, осы жарапазан айтып келетін балалар болады, соларға тәтті тамақтар беру арқылы, немесе кимейтін киімдеріңізді, аяқ киімдеріңізді мешітке, мұқтаж жандарға өткізу арқылы да сауап жинасаңыздар болады. Үшінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қалай өткізген? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түнін намаз оқумен өткізген, яғни ұйықтамай намаз оқыған болатын. Сондықтан да біз тарауих намазын оқысақ болады, және де тарауихтан кейін сәл демалып алып, түнгі құлшылық, тахаджуд намазын оқудың сауабын осы Рамазан айында оқысаңыздар, оның сауабын айтып жеткізе алмаймын. Тахаджуд намазына тұруға барынша тырысыңыздар. Және де келесі амал, бұл түні құлы Аллахтың рахымынан үміт етіп, барынша пайдалы құлшылықтар жасап өткізетін болса, оның күнәлары кешіріледі деп айтып өткен болатын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сондықтан да барынша күнәларымыздың кешірілуін сұрап, Аллаға дұға етіп, осы айда кешірім көп, Аллах тағаладан көп кешірім сұрауымыз қажет. Және де қандай амалдар жасасақ болады? Дұға ету. Дұға ол мұсылманның қаруы дейді. Және де бұл айда көп айтылған дұғалардың бірі, Аллах тағалам, расында сен кешірімдісің, кешіргенді жақсы көресің, мені кешіре көр деген дұғаны айтып жүру қажет. Сонымен қатар, осы Рамазанның соңғы 10 күнінің біреуіне Қадір түні жазылған, білесіздер ғой, ал Қадір түні соңғы 10 түнінің тақ күндерінен жазылған. Мысалы 21, 23, 25, 27, 29 осы түндердің біреуі болады. Бізде Қазақстанда көбінесе 27-ші түні бүкіл мешіттерде Қадір түні өткізеді. Бірақ біз білмейміз, Аллах тағала ғана біледі. Сондықтан да бағанағы тақ күндердің біреуі Қадір түні болып қалуы мүмкін. Сол түні Қадір сүресі көп оқылады, нәпіл намаздар көп оқылады, тарауих намазы, және де Құран түскен ай болғандықтан Құран көп оқылады. Сонымен қатар садақаны көп жасау қажет болады. Барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Басқа да сұрақтарыңыз болса, осы астына комментарийге жазып кетіңіздер, мен барынша жауап беруге тырысамын. Баршаларыңызға ассалаумалейкум.